Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия хабары, тізгінде мен Айдын Шайкенов. Күллі мұсылманның әлемі асыға күтетін қасиетті құрбан айттың басталуына бірер күн қалды. Үш күнге ұласатын ұлық мейрамда мұсылмандар игі істер жасауға асығады. Бұл күндері құрбандық шалынып, садақа таратылады, ғибадат жасалып, адамдар бір біріне қонаққа барып құттықтайды. Біз бүгінгі хабар барысында осы құрбан айт мерекесі төңірегінде сұхбаттасатын боламыз. Студиямыздың қонағы Бақберсін Ізбасаров, Қостанай қалалық жайлау байыту мешітінің наиб имамы. Бақберсін аға, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы енді әңгіменің басын ашып алайық, ше биылғы құрбан айт, сонымен құрбан айттың бірінші күні қашан басталады? Алхамдулиллахи Роббил аламин, ва ля ақибату лил муттақин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Уалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Айдын бауырымыз, бізде бәрі жақсы, өздеріңізде бәрі жақсы ғой, иншалла. Бүгін биылғы мынау құрбан айт мерекеміз деп жатамыз, болмасам құрбандық шалу күні 16-шы маусымға кеп тұр. Неліктен соны себебін түсіндіріп жүрсеңіз? Себебі өйткені мынау кезінде 17-сі деді, қазір 16-сы деді, мынау біздің Зұлхиджа айымен есептеген кезімізде мынау біздің діни басқармамыз, муфтиятымыз сол 16-шы күні құрбандық айы кіретіндігін, бірінші құрбандық айы кіретіндігін бізге пәтуасын берді. Сол кісілердің сол кісілерге сүйеніп біз халыққа, жалпы Қазақстан халқына 16-шы маусым деп хабар беріп жатырмыз. Бұл қарапайым тілмен айтқанда айдың көрінуіне байланысты ғой, соған тоқталып өтсеңіз. Иә, бұл қарапайым тілмен айтқанда айдың көрінуіме байланысты сол 16-шы маусымға келіп тұр. Түсінікті. Көрермен қауым хабардар болған деген ойдамыз. Енді жалпы құрбан айт мейрамының төңірегінде сұхбаттасатын болғандықтан осы құрбан айт мейрамының тарихына, мән маңызына, оның өсиетіне, қасиетіне тоқталып өтсеңіз. Бұл қандай мейрам жалпы? Өте орынды сұрақ. Бұл құрбандық деген сөздік тілдік мағынасы келетін болсақ, мына құрбан жақын деген сөз ғой, жақындау. Араб тілінен тәржімалағанда, араб тілінен аударғанымызда қазақ тіліне жақындау деген мағына шығады. Яғни жақындағанда қалай? Біз намаз оқып Аллаға жақындаймыз, болмасам зекет беріп Аллаға жақындаймыз, болмасам қажылық жасап Аллаға жақындаймыз. Ал бұл құрбан айт күні құрбандық мал дүниемізді шалып менен, иә, тақуалық жасау менен Аллаға жақындайды екенбіз. Яғни біздің шалған құрбан мал дүниеміздің еті де, қаны да, жүні де Аллаға бармайды. Бірақ ол жердегі атап, ниет етіп, Алла сенің разылығың үшін құрбандық шалып жатырмын деген тақуалығымыз Алланың құзырына барады екен да жаңағыдай. Сол жақындату мәселесі. Ол да бір ғибадат құлшылықтың түрі. Түсінікті. Демек құлшылықтың ең үлкендерінің, абзалдарының орасан зор мағынасы бар құлшылықтың бір түрі дейсіз ғой. Тарихына тоқталып кетсеңіз, мысалы үшін Ибраһим пайғамбардың өзінің баласын құрбандыққа шалатыны бар еді ғой, соған. Тарихы өте орынды. Бұл сол пайғамбарымыз сұлтан айтады ғой, бұл құрбандық дейді, санау сол Ибраһим аталарыңыздың сүннеті дейді. Не үшін деген кезінде Ибраһим пайғамбарды білесіздер, қиссасы, жалғыз баланы Исмағил деген ұрпағын Алла тағаладан сұрап алады. Алла тағалаға уәде береді. Егер Алла жалғыз бала берсең де, сол ұлымды сенің жолыңда құрбандық етемін дейді. Сонда Алла тағала оның қандай екенін біліп тұр, бірақ ұрпағын береді Исмағил деген. Сондай бір байлағат жасына келген кезінде Алланың қалауыменен Ибраһим пайғамбар түс көреді. Түсінде олын құрбандыққа шал деген бұйрық келеді. Бірінші күні көрген кезде мән бермейді, екінші, үшінші күн көреді, дәл сол түсті қайталай. Сонда не дейді? Алладан келе жатқан әмір бұйрық деді, жаңағы жалғыз баласын Исмағилді алып барып құрбандық шалмақшы болады. Сонда ол жерден де жаңағыдай қиссада келіп, аяқ қолын байлағандығы, құрбандық шалайын деп жатқандығы, сонда қасындағы тұрған тасты пышақпен тартқан кезде тастың өзі екіге қақ жарылып жатыр дейді да. Өткірлігі сондай болады. Өткірлігі. Ал Исмағил пайғамбардың не басына, мойнына пышақ өтпейді дейді. Бұл Алланың бұйрығы. Сонда не істейді? Сол жердегі маңызды нәрсесі, Исмағил пайғамбар баласы, әкешім, мені бетімді жерге қаратып қойшы дейді. Қазір сол жерде жаңағыдай әкеліп мейірімің оянып кетіп мені шалмай қалуың мүмкінсің дейді. Сонда ет бетімен Исмағил пайғамбарды жатқызып қойып, бисмилла аллаху акбар деп шалып жатқан кезінде әлгі пышағы өтпейді ғой жаңа жерде. Пышағы өтпеген соң не істейді? Ол да Алланың бұйрығы. Алла тағала сол Исмағилді ауыстырып қошқарға ауыстырады. Яғни көктен көк қошқар түседі. Содан бастап
İbrahim пайғамбарымыздың жолы деп ұстанып келе жатырмыз. Демек, жаратушы өзінің жаратылысының қаншалықты уәдеге беріктігін, қаншалықты құлшылыққа икемдігін байқап сынап көрген түрі ғой. Содан сол заманнан бастап, қазір қой шалынады, мал ірі қара шалынады деген дәстүрлерімізді білеміз. Енді жалпы осы құрбан айт күні мешіт қабырғасында, ғибадат үйлерінде, жаңағы өзіміздің мұсылмандардың дәстүрлі мешіт қабырғаларында қандай іс-шаралар өткізіледі? Айт намазы нешеде басталады? Тамаша, бұл айт намазы біздің 16 маусым күні сағат 7-де. Біз Қостанай облысы бойынша сағат 7-де айт намазын оқимыз. Бірақ келетін жамағатымыз одан ертерек келген жақсы. 7-де айт намазын оқимыз, 7-ден кейін 8-ден бастап құрбандықтарын шала берсе болады. Енді сол мешіттің төңірегінде болсын, сол елімізде болсын, халқымыздың бұл не үлкен біздерге берілген мұсылмандардың мейрамы, құрбан айт мейрамы. Бұл айтты мынау бүлдіршін бала шағамызды, туған туысқандарымызды айттықпенен құттықтап, айттықпенен сыйласақ, бұл біздерге бір үлкен жаңағыдай той дейміз ғой. Мысалы үшін туған туысқандардың үйін араласақ, айттық шайын барып ішсек, болмаса бала шағамызды қуантырсақ, айттық сыйлықтарын әперіп. Бұл мұсылмандардың сондай бір осындай құрбандық айты дегендей көкейінде қалсын дегендей осындай бір іс амалдар, іс шаралар істелінеді. Мына биыл мысалы үшін жыл сайын біз мына құрбан айтты мешіттің несінде ауласында үлкен қалың халыққа айттық шайын беретінбіз. Бірақ биыл бере алмай қалдық. Бере алмаймыз. Себебі мына еліміздегі су тасқыны болып жатыр, халық зардап шегіп жатыр, қан кезінде біз қалай тойлатамыз? Сол мәселеде биыл осы айттық шайын бере алмайтын болып жатырмыз. Сол айттық шайына жұмсалатын қаражатта сол су тасқынынан зардап шеккен отбасыларға жіберу жөнелту ойда бар ма жалпы? Иә, ол оған дейді, осы айттың кезінде де қанша қаражат жиналса да соларға Алла үшін деп жаңағыдай жеткізіп беріп жатыр. Жаңа жоғарыда айтып кеттік, 3 күнге басады деп. 16-сы бірінші күні, 17-сі 18-і. Енді осы 3 күнде құрбандық шалынатын түсінікті. Ал құрбандық шала алмайтын кісілер не істеу керек, қандай әрекетке көшу керек? Тамаша. Енді бұл осы 3 күнде құрбандығымызды шаламыз. Егер кімнің жағдайы бар болса, жағдайы болғанда қалай? Мынау 85 грамм алтын дейді ғой. Сондай 85 грамм алтынның құны қаражаты болатын болса, ол адамға міндет құрбандық шалу. Түйе шалама, сиыр шалама, қой ешкі шалама міндет. Ал егер ондай несапқа жаңағыдай мөлшерге толмаса, қалтасында қаражат, онда ол адамға міндет емес, бауырым. Енді міндет болмаған екен, бірақ мен шаламын десе ол жігіт, или болмаса ол әйел кісі, онда шалуына рұқсат. Ал егер мүлдем жағдайы келмесе шаламын деп, а онда ауыртпалық түсірудің міндеті қажеті шамалы дейсіз ғой. Иә, онда ол кісіге міндет емес. Ешқандай бір не жоқ, тек қана сол айттың кезінде қалың халықпен айт құтты болсын деп жүрудің өзі үлкен маңызды. Құрбандық шалу, айт намазын оқу түсінікті. Ал қарапайым мысалға үйде отырған кісілер, үлкен кісілер, студенттер, балалар өздерін осы күні қалай ұстау керек? Тазалыққа қаншалықты мән береді? Ғұсыл құйыну, дәрет алу деген сияқты зікірлер айту, шүкіршіліктер айту жаратқанға, сол мәселе турасында айтып көтсеңіз. Тамаша. Мынау айтымыз келерден алдын, мысалы үшін 7-де оқимыз деп жатырмыз ғой айт намазын. Соған дейін мысалы үшін бой дәрет дейді, үлкен дәрет дейміз, ғұсыл дейміз, сол нәрселерімізді алынып, әдемі жаңағыдай тойға киетін киімдерімізді әдемілеп киініп, жақсысын жаңасын хош иісті себініп қай жаққа? Алланың құзырына мешітке айт намазын оқуға баратын дегендей ниетпенен баруымыз керек. Сол күндер. Ал егер енді дұрыс кейбір жерлерде су болмай қалуы мүмкін, ғұсыл ала алмай қалуы мүмкін, бірақ ғұсыл алмаса намазың намаз емес деген нәрсе шықпайды. Дәретті алты намазымызды оқи аламыз, бірақ өрдегі артығы абзалы ғұсылмен барған жақсырақ. Ал енді сол күндері көбінше ғибадат құлшылықта болған жақсы, болмасам жаңағыдай айттап жүрген жақсы, болмасам жаңағыдай біреулерге жәрдем берген жақсы студенттердің, болмасам тәкбір тәшрих дейді, сол күндері тәкбір тәшрихті айтқандары жақсы. Аллаху акбар, аллаху акбар, ла иляха илляллаху валлаху акбар, аллаху акбар, валиллахил хамд деген.
Сол дұғаны көптеу көбірек айтыңыздар дейді сол айт күні. Салаваттың артықтығы жоқ. Салаваттың да зікірлердің да артықтығы жоқ. Демек жаратқанға жағымды сөздерді жиі қайталап отырған абзал дейсіз ғой. Дұрыс. Түсінікті. Жалпы енді құрбандыққа шалынатын мал төңірегінде шығып отырсын, қандай мал шалынады, неше жаста болу керек, қаншалықты арық болу, қаншалықты салмақты болу керек дегендей. Тамаша. Өте жақсы сұрақ. Енді мынау пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде төрт түлік малды өзі көрсетіп айтып кетті. Яғни ірі қарадан сиыр, түйе, қой, ешкі. Ұсақ малдан қой, ешкіні. Жылқы мәселесі кірген жоқ, бірақ осы төрт нәрсені бізге айтып көрсетіп кетті. Және осыларды сойып бізге көрсетті. Мысалы үшін, мына қой, ешкіде келетін болсақ, оның жасы бір жасқа толған болу керек дейді. Бір жасқа толған, яғни ал сиыр, қой, сиыр мен түйенікі, сиырымыз 2 жасқа, түйеміз 5 жасқа толсын дейді. Енді осылардың жасы толған болса, бірақ толған кезінде көзі соқыр болса, көзі қылый болса, болмасам құлағының жартысы жоқ болса, құйрығының жартысы жоқ болса, болмасам өте жүдеу, жаңағыдай сауатын емшектері дейміз ғой, солардың көбісі түсіп қалса, болмасам не дейміз және осындай нәрселер болса, ақсақ болатын болса, онда ол мал дүниеден құрбандық шалынбайды екен. Енді Алла үшін деп атаған екен, Аллаға құрбандығымыз өте 12 мүше сау болу керек қой. Көзі бүтін болу керек. Жүдеу болмау керек, семіздеу болу керек. Яғни мал дүниені алдық базардан, иә? Келе жатыр, аяғын ұрып алды. Ақсақ болып қалды. Ал ол есептеніне береді. Алған кезімізде ақсақ болмаса болды. Алған кезімізде соқыр болмаса болды. Сояйын деп жатқан кезде, енді жетектеп келген кезімізде тасқа аяғын ұрып алып ақсаң деп қалса, ол құрбандыққа шалына береді. Болмасам келе жатқан кезде көзіне бір шөп пе бірдеңе кіріп кетіп көзін ауыртып алса, онда құрбандыққа онда да шала аламыз. А бірақ сатып алып жатқан кезімізде мал дүниеміздің 12 мүшесі сау болу керек. Мынандай да пікірлер бар ғой. Мысалы, менің тоқтымды дейді, мысалы, немесе марқам бір жасқа толмаған, бірақ едәуір семіз дейді. 6 айлық дейді. Соны соя беруге бола ма? Әлде міндетті түрде шариғаттың шарты бойынша бір жастан асу керек болды. Тамаша. Жоқ, жоқ, бір жастан асу керек деген нәрсе жоқ. Мысалы үшін, енді біздің осы біздің Қостанай облысында бір жас деп бағалады. Бір жастық қой мен ешкіні. Бірақ енді мына енді шариғатқа келетін болсақ, 6 айлық жаңа сіз айтып отқан мал дүние, егер бір жастық нен берсе, салмағын беретін болса, онда шариғат бойынша союға болады. Бірақ енді бізде бір жасқа деп шектеу қойып жатыр. Енді дәулетті кісілер де бар, мен жылқы соямын дейді. Жылқы соймаудың үкімі не дейді жалпы? Неліктен жылқыны соймайды? Түйе салады, ірі қара салады, қой, ешкі ұсақ мал. Енді бұл құрбандық малына пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жылқыны сойып көрсеткен емес. Оны көлік ретінде қолданған ол кезде. Сол үшін бұл құрбандыққа жылқыны кіргізбейді. Ал енді қалған төртеуін жеу үшін деген екен, сол пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ірі қара сиырды да, түйені де, ешкі қойды да сойып өзі көрсеткен. Түсінікті. Енді құрбандық шалудың үкіміне тоқталып кетсек, осы ретте қандай шаралар атқару керек? Қасапшыларға қойылатын талаптар қандай? Не айтылу керек, не істелу керек? Дұрыс, өте орынды. Мынау құрбан шалу жаңағы міндет, иә, жағдайы бар адамдарға. Ал егер жағдай бола тұра құрбандық шалынмайтын болса, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не дейді? Біздің құлшылық жасайтын мешітімізге жоламасын ол адам дейді. Сол үшін жағдайымыз бар ма, иншалла құрбандығымызды шалып, Аллаға осындай бір шүкіршілігімізді білдіруіміз керек екен. Ал ендігі мынау мәселеміз жаңағыдай құрбандық шалу мәселеміз. Сол жаңа бір жас, екі жас, бес жас дедік қой. Жаңа сау болсын дедік қой, 12 мүше сау болу керек. Ал енді жаңағыдай бір қойды, бір ешкіні бір адам шала алады екен. Мысалы үшін екі адам қосылып, үш адам қосылып шалмайды. Бір адам, бір қойға, бір ешкіге бір адам. Мысалы үшін бір үйде күйеуі жұмыс істейді, ақша табады өзі, оның нысап мөлшері толып тұр, әйелі де жұмыс істейді, баласы да жұмыс істейді. Онда үшеуі де мен бір-бір қойдан шаламын десе, ақысы бар бір-бір қойдан шала алады. Сауабы да мол. Сауабы да мол. Ал егер жоқ, бір отбасыға бір қой емес, мысалы үшін күйеуі жұмыс істейді, әйел жұмыс істейді, баласы жұмыс істейді, үшеуі қосылып бір қойды алып соя алмайды. Ал енді мынау түйе, сиыр мәселесіне келетін болсақ, бұны
7 адам мөлшерінде бір адамнан бастап 7 адам бөліп соя алады екен. Бірігіп, қосылып. Яғни, бұл жетеуінің де бір ниет, бір мақсаты болу керек. Яғни, жетеуде мен Алла үшін құрбандық шаламын. Мысалы үшін, алтауының ниеті құрбандық шалуда, біреуінің ниеті үйге бала-шағама ет болсын дейтін болса, онда әлігі тұрған жердегі 7 адамның да ниеті бұзылады екен. Яғни құрбандығы құрбандық болмай қалады екен. Негізгісі ниет қолында. Негізгісі ниет. Яғни мен құрбандық шалам Алла үшін. Деп жетеуі де бір ауыздан келісу керек екен да. Сол мәселелер. Түсінікті, бірігіп союға болатынын білдік. Ал жалпы кейбір адамдар, мысалы менің өмірден өткен бақилық болған ата бабаларымның атынан құрбандық шалам дейді. Осы мәселеге кеңірек тоқталып түсіндіріп кетсеңіз, қалай болады екен бұл? Өте орынды, мынау жаңа артында қалған туған туысқаны бола ма, бала шағасы бола ма, қыздары бола ма, ұлдары бола ма, өмірден өткен жандардың артынан құрбандық шала алады. Пәленше ұлы пәленшеге осы шалып жатқан құрбандығымның сауабы барып тисін деген ниетіменен арнап ол кісілерге шала алады екен. Сойылған малдың еті қалай таратылады, кімдерге? Тамаша. Енді мысал үшін жаңағыдай сойып жатқан қой ешкімізді Пайғамбар сұлтан ислам өзі ең жақсы амалдан үшке бөліп көрсеткен. Үш бөлікке бөледі. Соның бір бөлігін өзіміз жей алады екенбіз сойған адам, а екінші бөлігін жаңағы көрші қолан, үшінші бөлігін туған туысқандарға ма, жағдайы жоқтарға ма тарата алады екен. Бірақ сол сойған мал дүниемізді түгелдей таратып жүремін десе де оның да ақысы бар. Бірақ сол шалған құрбандығынан мен ауыз тиін десеңіз, онда бір бөлігін өзіңізге алып қолдануға болады екен. Үш бөлікке алып қалады өзіне, туған туысқандар және жоқ жітіктерге беруге болады. Үш бөлікке бөліп бере алады. Енді Қостанай облысы бойынша, Қостанай қаласы деген өзіңіз қалалық мешіттен келіп отырғаннан кейін, мал сою пункттері қай жерде орналасқан? Құрбандықты қай жерде шалады тұрғындар? Тамаша. Мына қазір жылда биыл біздің мына Тобыл қаласындағы Механизатор көшесіндегі 5-ші мекенжайымызды биыл 16 маусым күні құрбандық сол жерде шалынады. Биылғы не? Бұл жердегі мәселе ұсақ малдар. Қой ешкі. Ал енді мына ірі қара қалып келетін болсақ, ол мекенжайымыз мынау былтырғы Федоровский трассаның бойындағы Амиго дейді, болмасам жылқы заводы деп айтады, сол жерде ірі қара мал дүниені сояды. Түсінікті. Жалпы құрбандық шалудан бөлек тағы да қандай ғибадаттар мол сауаптың нәтижесі болады? Мысалы садақа беру, мысалы үшін құрбандық шалмайды, бірақ мешіттің қасынан өтіп баратып жоқ жітіктерге садақа берсе. Тамаша. Оның да сауабы өте ерекше, әрі оның да сауабы өте көп. Енді мен бір осы мәселеде қозғап кетейін деп жатқан нәрсем не, мына 16 маусымға құрбан айт күніне дейінгі істелінетін еліміздегі үлкен бір іс шара бар. Яғни мысалы үшін мынау 15 маусым күні қалың ел қазағымыз не дейді, шек беремін дейді. Ауыл шариғат тұрғысында 15 маусым күні не ораза ұстаңыздар дейді. Арафа күні. Дәп сол арапа күні дейді, ораза ұстаңыздар дейді. Өйткені Пайғамбарымыз сұлтан ислам алдыңғы да кейінгі де қате кемшілік күнәларымызды Алла тағала кешіреді екен. Егер сол арафаның құрметіне ораза ұстайтын болсақ. Ал енді сондай оразаны ұстаңыздар деп тұрған кезімізде біздің қалың жұрт қазағым не істейді, сол арапа күні құрбандығын шалады. Не үшін? Шек беремін дейді. Ал ол біздің шариғатқа қайшы. Сол құрбандықты, шекті бір күн күтіп 16 маусым күні берсе, шалса, қонағын шақырса, шек беремін, осы қой құрбандығын қабыл етіңіз Алла тағала, үйге келіңіздер айттап, қонақ болыңыздар деп. Сол күні шақырса, әрі құрбандық, әрі шегі, әрі өмірден өткен кісілерді еске алғандығы. Біздің қазағымыз сол 15 күні беріп жатады, сосын айт күні құрбандық шалмайды. Ол дұрыс болмайды екен. Мысалы үшін көбісі мынау айт намазына дейін де құрбандықты шалып жатады. Қателесіп. Ал ол да дұрыс емес. Айт намазын оқып болғаннан кейін, уақыты кіргеннен кейін, мысалы үшін 8-ді алатын болсақ, сол 8-ден бастап шала берсе, нұр үстіне нұр болады екен. Айтқа дейінгі шалынған мал дүние құрбандық болып есептелмейді екен. Бір күннің әрісіне берісіне деген әңгіме ғой бұл жерде. Кішкене тоқтатты. Бір ақ күн ғой. Тоса тұру керек қой. Бір күнді күтсе, 16 күні айт, құрбан айт басталады. Сол мәселе ғой. Енді біздің мына қазағымыз осы құрбан айт күні болсын, оразада болсын, айтта не дейді, осындай бір сұрақтары бар. Қандай сұрақ?
жаңағыдай кір жууға бола ма, шомылуға бола ма, тырнақ алуға бола ма, шаш бастыртуға бола ма деп біздің қазақ сол айт күні істегісі келеді. Мен айтарым, сол айт күні қайта айтқа дейін сол нәрсені істеп айтып таза қарсы алу керек. Жуынып, ғұсыл дәретті алып, шашты қидыртып, тырнағымызды алып, айтқа қайта тап таза болып барғанымыз жақсы ғой. Сол айт күні қайта айтты тойлауымыз керек, құрбан айтты тойлауымыз керек. Біздің халық сол күні кір жуғысы келеді. Кір жуылмасын деген нәрсе жоқ, бірақ айт күні айттап мерекелеп жүрген жақсы. Осындай сауалдарға мешіт жамағатына сол түсіндіру жұмыстарын жүргізесіздер ме айт намазына келгенде? Біз әр қандай жамағат келсе де бәріне айтып жатырмыз. Күндіз әбеттің кезінде де, кешкісін және қалың жамағатымыз кешке де келіп, сол қалың жамағатқа кешкісін де түсіндіріп жатамыз. Айт күні айттап жүрек қалың жұрт, болмасын айтқа дейін осындай нәрселерді істеп алайық деп бұл нәрселер жүргізіліп жатыр. Мешітке енді баратын жамағат түсінікті құралдар болады. Ал жалпы қазір енді 21-ші ғасыр ақпараттық технологиялардың дамыған заманы ғой. Ақпараттық түсіндіру жұмыстары сіздерде әлеуметтік желілерде қалай жүргізіледі? Әлеуметтік желілерде мынау кәдімгі видеоға түсіріп елімізге таратып жатырмыз. Құрбандық осы кезде сойылады, шектік осындай кезде берілсін, 15-інде берілмесін, болмасын осындай кезде осындай нәрселер істелінсін деп ақпараттық насихатты таратып жатырмыз. Видеороликке түсіріп. Түсінікті. Енді әлеуметтік желіде отырмыз ғой. Құрбандық шалуды онлайн форматта жүргізуге бола ма? Болады. Болады. Өйткені біздің областной мешітімізде сол нәрсеге арнайы тағайындалған бекітілген имам бар, Нұрлан имам деген. Сол кісінің жаңа нөмірінде бар, дайындап болғанбыз, бекітіп болғанбыз. Кім не берем десе де, сол кісінің нөмірін біз береміз. Онлайн арқылы құрбандық шалуға болады. Осы құрбан айт мейрамын достықтың, ауызбіршіліктің, татулықтың, бірліктің мерекесі деп айта аламыз ба? Айта аламыз. Өйткені мысалы үшін қарасаңыздар, мына көршілер қанша ай, қанша жыл сөйлеспей жүреді де, сол айт күні Алланың қалауыменен жаңағыдай құрбандық шалған адам, осы көршім маған ренжіп жүр ғой, осыны бір қуантайын, өйткені мұсылмандардың бір үлкен мейрамы айт келе жатыр деп сол құрбандығынан бір бөлек етті алып барып, міне бауырым ет асып же, болмасам жаңа басқа нәрсе істеп же, құрбан айт құтты болсын деп ол кісі ренжісе де барып әйтеуір қасынан өтетін болсақ, иншалла оның жүрегі жібиді да. Сөйтіп айта аламыз, бұл үлкен бір сондай бір мейрам деп. Көршісін қонаққа шақыруға да болады ғой. Көршісін қонаққа шақыруға болады. Қазақ айтады ғой, көрші ақысы тәңір ақысы деп, сондықтан көршімен тату болған абзал дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Бақберсін мырза, енді мынау құрбандыққа шалынған малдың терісі, жүні, оны не істейді халайық жалпы? Тамаша. Оны негізі құрбандық шалған адам қолданамайды. Мысалы қолданамағанда қалай? Мысалы үшін қасапшыға бере алмайды жаңағы сенің ақың деп. Оны былай осындай бір нелер бар, анадай фабрикалар болса, болмаса бірдеңгелер болса өңдейтін, соларға апарып тапсырып бере алады. Тапсырыс жасай алады соларға. Абылайынша жаңағыдай қасапшының ақысы, болмаса алып қалып өзін қолдану деген нәрселер болмайды екен. Түсінікті. Қасапшы деп отырсыз, енді қасапшыларды мысалға қалай, қасапшыларға ақы төлейсіздер ме, қайдан табасыздар? Ол жеткілікті ма жалпы мал сойятын күні? Жоқ, қасапшыларымыздың бәрін айтып шариғат бойынша қалай сойылу керек бәріне тоқталып оларға насихатымызды жүргіздік. Бірақ оның еңбек ақысы сол кім құрбандығын шалады сол адам өзі төлейді еңбек ақысы. Бекітіліп қойған мөлшердегі еңбек ақылары бар, өздері сол сойдырып жатқан адамнан алады. Түсінікті. Ал құрбандыққа шалынатын қойдың, сиырдың, түйенің орташа бағасы қанша болу керек? Мысалы үшін кәсіпкерлер сол құрбан айт кезінде бағаны күрт көтеріп жібермеуі тиіс қой. Ол қаншалықты дұрыс? Енді дәл сол құрбан айттың кезінде, яғни дұрыс, елімізде бордақылап жатқан адамдар сол құрбан айттың төңірегінде қымбаттатып жібереді. Негізі қолдан келгенше қымбаттатпаған жақсы. Дәп сол күні. Басқа уақытта құрбан қымбаттата берсін, бірақ құрбан айт күні пайда табамын деп ойламаңыз. Пайда табамын деп қымбаттатады, бірақ оның пайдасы пайда болмайды. Керісінше, сауабынан күнәсі артық болып кетуі мүмкін. Сол үшін қай кезде қандай уақытта саттыңыз, құрбан айтты да сол мөлшерде сатқан сол сатушыларға өте пайдасы көп. Орташа бағасы бір қойдың?
қазіргі біздің елімізде бір 70-80 мың шығар. Сол бағада деп сатылып жатыр. Енді содан қымбаттатып жүрмесе, өздеріне жақсы болады. Сойылған малдың еті сол жаңағы малсой бекеттерінде таратылма әлде оны мешітке әкеліп те таратсақ бола ма? А, тамаша. Егер сол сойылып жатқан бекет дейміз ғой, сол жерде жаңағыдай мен таратып жүремін десе, сол жерде тарата алады. Жоқ, мен мешітке әкеліп беремін, мешіттегілер өзі жоқ жетіктерге таратсын десе, бізде әкімшілік беріп қойған список бар. Қанша адам бар дегенде сол адамдарды біз шақырып, сол күні таратамыз. Ал жеке өз алдына жаңа ауылдық жерлерде мал соятындарға не айтар едіңіз, қандай кеңес берер едіңіз? Енді ол жеке ауылдық жердегі айтарым жаңағыдай, енді дұғасы ғой маңызды. Бисмилла Аллаху акбар деген дұғасы маңызды. Өйткені біздің қазағымыз не дейді? Жаңа бисмилласын ғана айтады, Аллаху акбарын айтпайды. Болмаса Аллаху акбарын ғана айтады, бисмилласын айтпайды. Болмаса жаңа қазақ есінде азық жоқ, менде жазық жоқ деп бауыздап жатқандарды естіп жатырмыз. Бірақ сол нәрсеге мән беруіміз керек. Соны сойып жатқан адам қасапшы. Ішпей сойса. Жаңағыдай. Ішімдікті тұтынбаса. Ішімдікті тұтынбаса. Өйткені Аллаға деп сойылған екен, сол сойып жатқан нәрсеміз соны адамды қасапшыда таза болып тұрса, өздеріне жақсы болады. Қасапшының бой дәреті, кіші дәреті болатын болса, ол да нұр үстінде нұр болатын шығар. Нұрдың үстінде нұр болады. Бұл қадағалама жалпы, қадағаланама сіздердің тараптарыңыздан? Жоқ, ол қадағаланбайды. Ең біздің тарапымыздан қадағалатын нәрсе, айтатын нәрсесі бисмилла аллаху акбар деген дұғасын айтып тұрамыз. Құрметті қасапшылар, сойып жатқанда ұмытып кетпеңіздер. Біз қастарында жүреміз, былай айтып жүреміз. Ұмытып кетпеңіздер осы дұғасын. Бисмилла аллаху акбар деген дұға. Сол дұға маңызды. Сол дұғаны айтып сойуменен жаңа сойылып жатқан құрбандық адал болады. Ал егер байқаусызда ұмытып кетіп, ол адал болмайды. Демек, жаңа мал сою пункттерінде мешіт қызметкерлері жүреді. Айтып жүреміз. 5-6 имам жаңа 10 жұмыстарын жүреміз. Осында бір жұмыстарды жүргізіп жатамыз. Айтып тұрамыз, кейде өзіміз айтамыз, соны сойып береді. Солай істеп жатамыз. Енді эфирімізде өз мәресіне жетіп қалды, сондықтан тақырыпты түйіндеп, сосын кейін жамағатты құрбан айт мерекесімен құттықтап жүрсеңіз болады. Құрметті жамағат, мына келе жатқан құрбан айттарыңыз, мерекелеріңіз құтты болсын. Иншалла Алла тағала сіздерге нәсіп етсін. Қой, ешкі, сиыр, түйе құрбандықтарын шалуға сіздерге Алла тағала жәрдем етсін иншалла. Түсінікті. Бақберсіңізді біз де сізге алғысымызды білдіреміз, студиямызға келіп, құрбан айт төңірегінде маңызды мәселелермен бөліскеніңізге. Ардақты ағайын, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.